Құланып қалған родной. Родной, мынау не? Слайм ғой. Не істейді сонда? Нерв өлтіреді. Мал жемейді оны. Беш әкел. Макстар. Родной, мұрның шұқи бермесе қанатасың қазір. Жоқ, қанамайды мен мұрным, білемін. Айттым ғой қанатасың деп. Родной, неге ашып отырсың бәрін енді? Қанша адамға жетеді, көрейін деген. 20 адамға жетеді. Родной, не істеп отырсың? Мынаны саламай қалдым. Бір шұқылан. Не күтіп отырсың? Мынаның ішінде ақша алып кетті. Сен ақшаң. Басың істей ма сенің? Телефон лақтырып жібермей ме? Қумашы. Кате! Ауылға таксимен барғанда. Кә, бір адам. Брат. Бә, бейден наушник болғанда, ей. Адам шөлдеп тұрғанда, адам көзін қыздырып, біле. Мен емес, брат, мына район сондай сасық ғой. Сасық. Негізі артында екі адам отпаймын ба? Сол ғой. Отыр енді. Жүрегім айнып отыр. Ең басқа. Такси, такси, вези, вези. Өзіңді бөтен сезінетін ситуациялар. Қандай нәрселер шыққан мына видео? Родной, сосын маған бірдеңе айтам деген ғой сен? Өзіңе айтып беремін шыққаннан кейін, асықпай. Қандай видео? Hello, it's me. Брат, телефон паролін айта салшы, мына блокқа түсіп қалды. Әке, өзім ашып берейін. Hello, it's me. Неге күліп жатсыңдар, е? Макс, ана роднойлар деген группаға видео жіберген ғой. Ол жоқ қой группада. А, сен жоқсың ба? Hello, it's me. Брат, екеуміз жеке түсіріп жіберші, алдымызда. Hello, it's me. Родной, жаңа жеген тамақтың ақшасын маған аудара саласың ғой, А, все, все. Родной, мен де лақтырамын ба? Жоқ, сен аудармай ақ қой. Hello. Такая лайф. Брекет тағатындарға көп қойылатын сұрақтар. Брекет көрсетші. Соны салғанда ше, әпсін тесіп салған ба? Қумашы, родной, клей болады. Клей. Бір осы тамақ ішкенде брекетте қалдықтар қалып қоймай ба? Қалады ғой, қысқа сақтап жатырмын ғой. Қойш. Родной, сен брекет шешкенде металлоломға өткізесің ба оны? Қумашы, родной. Родной, қызбен сүйіскенде ше, брекетті мешет етпей ма? Қумашы, родной, не сұрап басын істемейді. Брат, сен осы ше брекетті мода үшін тағып жатрсың. Қумашы, родной, бір қысым қисық болды мен. Бірақ мода ғой. Родной, брекеті бар қызбен сүйісіп көрдің ба? Тістер пышық-пышық ете шығар, е? Кет шығайын. Родной, осы сен брекетіңді шешкен соң мен тақсам бола ма? Қумашы, родной, ескіріп кетеді ғой. Маған бәрібір. Кетші, бір басым өтіп шығар. Родной, металлоломға өткізіп сен. Ассалаумағалейкум. Аяқ киім бар ма? Аяқ киім бар ғой, аяқ киім бар. А? Аяқ киім бар деймін, қандай размер кисе болады. А. Әйеліңе? Қай жылғы әйелің? 89. 89, өзің қай жылғысың? 2004. 2004? Бір берекелі отбасы екенсіңдер да, е? Ана қысқа жақсы қай размер? 48 баға. 48? Сен, брат, мужская отделдан көрсе сияқтан табылады, бізде жоқ ондай. Бауырым, шыныңды айтшы, әйеліңді жақсы көресің ба? Ойбай, қатты жақсы көремін ғой, братан. Қатты жақсы көремін. Дұрыс, дұрыс. Көрсene. Аға, ойнамай тез жіберіңізші, әлі куртка алуым керек. Куртка алу керек? О, сорлы, аяғы 48 болса куртка таппайсың ғой сен бүгін. Бауырым, ең үлкені болса бол, болмаса қайтып алып келесің, көр енді өзің. Енді қанша енді болды? 10 мың болды ғой. 10 мың? Мәңіз алыңыз. Ой, қолға алуға болмайды. Тұрсың, қыстыра салшы, мына жерін қыстыра сал. Е, осы жерін. Ау, онда рахмет аға, жақсы. Жақсы, жақсы келіп тұр. Үйленгенсіз ба өзіңіз аға? Жоқ, жоқ, әлі үйлен. Мен сияқты бір жақсы әйел бұйырсын аға онда сізге. Аулақ, құра жоқ, екі жігім, Бар, бар, болды, неге тұрсың, құра. Мұғалімдер мектепте. Так, орындарыңа отырыңдар, қазір аяқтарыңды сындырам. Апай, әжетханаға шықсам бола ма? Бұтыңа тыш. Апай, ауырып тұр. Өле қалмаған десең. Өшір анаңды. Мұғалімдер үйінде. О, мама келді. Анашым. Жаным, ұлым, қызым. Мороженое алып беріңізші. Мороженое, бөй, жаным, алып беремін ғой. Одан.